Здравствуйте. Каждый праздник армысыздар. Барлыгыбыздын мерекени тагатсыздана күтөтүнүбүз рас. Ал армандаган демалышыбызга кол жеткизгенде коопсуздукту ойлоп бас катырмайтыныбыз анык. Шарай уюмдаштырганда конактардын коопсуздугун камтамасыз этүү керектигин эскермейтиниз тагы бар. Окуу окуйгадан опук жемеудүн бастамалы сактык эрежелерин колдонуу. Сондуктан коопту жагдайлардын алдын алуу жолдорун караштырабыз. Наиболее часто встречающихся опасностей. Жаңа жыл ең асыға күтетін мейрам. Оны есте қаларлықтай етіп барынша тойлаймыз. Кез келген отбасында, мектеп пен балабақшада, мекемелер мен кәсіпорындарда қазірден бастап қарқынды дайындықтар басталып кетті. Өрт қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында білім ордалары, мәдениет, әлеуметтік қамсыздандыру, экономика және тұрғылықты секторларда жаңа жылға дайындық пен қарсы алу кезеңінде қала тұрғындары мен мекеме басшылары қауіпсіздік шараларының орындалуын қадағалау тиіс. Алдымен той-томалақтың қай жерде және қай уақытта өтетіндігін айқындап алу керек. Эвакуациялық шығу есігі бар жобаға сәйкес салынған, сонымен қатар терезесінде торлары жоқ ғимаратты таңдаңыз. Мамандардың кеңесіне құлақ ассақ, қойылым барысында терезелерді қараңғылауға немесе жарықты толығымен өшіріп тастауға болмайды. В экстренных ситуациях ғимарат ішінде дәліз бен баспалдақтарға үлкен заттарды қоюға болмайды. Мұның барлығы эвакуацияға кедергі келтіреді. Балалар ертеңгіліктері корпоратив кезінде адам саны шамадан тыс болмауы тиіс. От, бояу, жарылғыш заттарды қолдану төтенше жағдайды туындатуы мүмкін. Мерекені өткізу орны өрт сөндіру құралдарымен қамтылуы тиіс. Кеңістікті байыппен есептеңіз. Балалар мен үлкендердің қозғалысына, билеуіне, сонымен қатар клоун немесе әртістердің қойылым көрсетуіне ыңғайлы болсын. Былай қарағанда жай кеңестер болғанымен дәл осы қарапайым ережелерді сақтамағандықтан үлкен қателіктерге ұрынып жатамыз. Практически в каждом доме үйде, оқу орындарында, жалпы барлық дерлік жерлерде жаңа жыл жақындағанда шырша орнатылады. Бірақ біз осы шырша өрттің басты себепкер екенін ескере бермейміз. Сондықтан оны аса ұқыптылықпен қолдану керек. Она требует особо внимательного отношения. Шыршаны құламайтындай етіп орнатыңыз. Бұтақтары қабырға мен үйдің төбесіне жетпей тұруы тиіс. Сонымен қатар бөлмеде қозғалуға, балалардың ойынына кедергі келтірмегені дұрыс. Шыршаны жылыту құрылғылары мен электр құралдарының қасына құруға тыйым салынады. Мекемеден шығатын есіктің жанына орнатпаған абзал. Өрт шыққан жағдайда ол алынбас қамалға айналады. Гирляндыларды ілмес бұрын сымдарын тексеріп, шамдары толығымен жанатындығына көз жеткізіңіз. Қолдан жасалған электр гирляндаларын қолданбаңыз, себебі олардың шамдары қуаттылық жағынан сәйкес келе бермейді. Электр желілеріне үлкен қысым түсіруі мүмкін. Розеткаға бір уақытта бірнеше құралдың қосылмауын қадағалаңыз. Үй ішінде от шашу жасамаңыз және балаларды шыршаның жанында қараусыз қалдырмаңыз. Егер шырша өртене бастаса, гирляндыларды тоқтан ажыратып, өрт сөндірушілерді немесе құтқару қызметін 101-112-109 нөмірлері арқылы шақырып, ғимараттан шығыңыз. Егер мүмкіндік болып жатса, өзіңіз отты сөндіріп көріңіз. Ол үшін оны алдымен жерге құлатып, қалың матамен орап, үстінен су құйыңыз. Қол астыңызда өрт сөндіргіш болса, оны қолданыңыз. Егер жасанды шырша өрт оны сумен өшіруге тыйым салынады. Синтетика өртену барысында балқып жайылып кетеді. Су құйғанда балқыған зат қайнап, ыстық тамшылар жан жаққа шашырайды. Ал ол болса өрт аймағының ұлғаюына кеп соқтырады. Есте сақтаңыз, ыстық полимерлер улы заттарды түзеді. Сондықтан алғашқы 30-40 секундта өртті сөндіре алмасаңыз, ғимараттан шығыңыз. Мерекелік дастархан түрлі тағамдарға толатыны белгілі. Жаңа жылдық іс-шаралар бала тұрмақ, ересектердің ағзасына айтарлықтай ауыртпашылығын тигізеді. Жаңа жылға арнайы дайындалған тағамдар отбасы ғана емес, келетін туысқандарға бергеннің өзінде бір аптаға жететіндігін айтпасақ та белгілі. Уақыттарының басым бөлігін ас үйде өткізетін нәзік жандыларымыздың ұқыпты болған абзал. Мейрам алдындағы қарбаласта, тамақ жасап жүргенде газ плитасының қасында қалып қойған орамал және ас үйге арналған қолғап, жеңіл киімдер жанып кетуі ықтимал. Өрттің шығуына себепші тек қана адамдар ғана емес, сонымен қатар электр құралдары мен тұрмыстық заттар болуы да ғажап емес. Бұл күндері электр желілеріне қатты күш түседі. Себебі бір уақытта бір үйдің өзінде тоққа шәугім, микротолқынды пеш және электр плитасы, теле және аудио аппараттары қосылады. Ал оған тағы жылытқыштар мен түрлі шамдар қосылса, қауіп-қатер бір табан жақындай түседі.
Жаңа жылда үйдегі дастархан түрлі тағамдарға толады. Мейрамхана мен кафелерге баратынымыз белгілі. Сондықтан тұрғындар өздерінің және балаларының қандай тағам жеп жатқанына сақ болуы керек. Оланып қалмас үшін азық-түліктің жарамдылық мерзіміне қараңыз. Алкоголь ішімдіктерін арнайы дүкендерден алыңыз. Тез бұзылатындықтан салаттарды екінші, үшінші күндері жеуге болмайды. Бала ағзасы тез уланатын естен шығармаңыз. Мейрамхана кафелерде кештерге тапсырыс берсеңіз, тағамның түсіне, иісіне мән беріңіз. Егер мерекеден соң жүрегіңіз айнып, ішіңіз ауырса, дене қызуыңыз көтерілсе, өз бетіңізше емделмей, жедел жәрдем шақырыңыз. Тағамнан улану аса қауіпті. Аллергиясы бар екендігін біле тұра көп балалар шоколадты түрлі қоспалардан әзірленген торттардан дәм татып қояды. Кәмпиттер мен жаңғақтар да бүлдіршіндер үшін аса қауіпті. Оңай шашалып қалуға болады. Қолы үстел үстіндегі тағамдарға жетпесе де, дастарханның шетінен тартып, анасының жасаған еңбектерін жайғастыруы да мүмкін. Сондықтан перзентіңіздің дастарханнан не алып, не жеп отырғандығын назарда ұстаңыз. Тағы берер кеңестеріміздің бірі үйге кіретін ауланың алдына көлігіңізді қояр болсаңыз, ол жедел жәрдемнің немесе өрт сөндіретін көліктің өтуіне бөгет болмауын қадағалаңыз. Төбедегі көршілеріңіздің сөнбеген шоқтары немесе от шашулары абайсызда кіріп кетпеу үшін жаңа жылдық дастарханға отырмас бұрын терезелеріңізді жауып қойғаныңыз дұрыс. Балконнан немесе терезеден от шашуларды атпаңыз және балаңыздың атуына да рұқсат бермеңіз. Демалыс уақытында тұрмыстық жағдайда жарақаттану, мас адамдардың жараланыуы, балалардың сырғанақ тебуі барысында зардап шегуі күрт өседі. Тағы бір жаңа жылда кездесетін қауіптің бірі шамадан тыс тамақтану және алкогольден улану. Бұл жерде берер кеңесіміз қарапайым. Алкогольді, ішімдіктерді де, тағамды да әдеттегі нормадан асырмаңыз. Қыс кезінде көктайғақтың кесірінен жарақат алған тұрғындар саны артады. Көбіне механикалық жарақаттар, аяқ, қол сыну, буындардың созылуы. Көшеге шыққанда абай болыңыз. Өкшесі биік емес, табаны тайғанамайтын ыңғайлы аяқ киім киіңіз. Әсіресе егде адамдар сақ жүруі керек. Егер құлап жарақаттанып қалсаңыз, өз бетіңізше емделмей медициналық мекемелер көмегіне жүгініңіз. Сондай-ақ пиротехникалық бұйымдарды дұрыс қолданбаудың салдары өкінішке әкеп соқтырады. Жыл өткен сайын от шашудан жарақат алған, күйіп қалған адамдардың саны артып келеді. Әрдайым сақ жүріңіз. Мамандардың айтқан кеңесі тәжірибелі басшы, ата-ана, жасөспірім мен үлкендердің мерекені жақсы әрі қауіпсіз қарсалуына септігін тигізеді. Естеріңізде болсын, төтенше жағдайлардың алдын алу баршаның қолынан келетін іс.